Жыныстан жаңалықтары біздің Қазақстан Санта-Барбара сериалынан аумай кетеді, кейбір оқиғаларына қарасаң. Анау скорая машинасының жүргізушісін ұрып тастаған сақалды жігіттің оқиғасы бір апта бұрын бола салысымен қаншама жаңалықтар айтылды, неше түрлі шолулар жасалды, арнайы телеарналық бағдарламалардың тақырыбы болды. Бүкіл полиция оларды іздеді, ол жігітті. Сөйтіп драма болып жатқан кезде ол жігіттің сақалын алып тастап кешірім сұраған видеосы шықты, және кеше ол жігіттің ұсталғаны туралы видео шықты. Содан бүгін соққыға жығылған, айтпақшы, одан бұрын соққыға жығылған жігіттің жағдайдың қалай болғаны туралы сұхбаттары шыққан еді. Енді сол таяқ жеген скорайдың жүргізушісі кешірім беріпті. Және соған байланысты қаншама скорайдың машинасы тиктокта, әлеуметтік желілерде қорғанып жатырмыз деп бір прикол мемге айналып кеткен еді. Енді бір қызығы, ол кешірім сұрады, енді бұл жақта кешірім Алланың қасында, Алла да кешірімді, мен неге кешірмеймін депті. Ана жігіт кешірім сұрай салыпты. Былай қарасаң, жарайды дейміз ғой, бірақ енді дін арқылы соған алып кеп қойып, және мына жерде көрсеңіздер, біраз фотоларын, скриндарын, адамдардың пікірін салып қоям. Осы сақал мәселесіне байланысты сақалмен жүрді да, сақалға бір кір келтіре бастаған кезде сақалын қырып тастағаны, ол жерде періштелердің ұялап отыратыны, немесе түсініксіз. Енді діндар болғандықтан сақал қойды дейін десең, аузына келген айтып, қауқарсыз адамға әлімжеттік жасап ұрып соғу, ол енді дінде ондай нәрсе жоқ болған. Енді сақалын алып тастап, енді мәселе мынау ғой, кешірім сұрай салды да, бірақ әдейі істеген жоқпын дейді. Әдейі істемесе, ол қалай сен миың жетпейді, онда көшедегі болып жатқан оқиғаның бәріне мен әдейі істеген жоқ деп бәрінен құтыла беректе. Ешкім әдейі істемейді ғой, ана киллерлер болмаса басқалары. Соған қарағанда біз кешірдім деп кешірте сап, әйтпесе 3 жыл жазаға кесіліп, жаңағы сотталу керек екен, түрмеге тоғытылу керек еді. Ал бірақ жаңағы кешірім сұра салып, болды енді жаба салайық деген нәрсе заңда жоқ қой. Егер бұлай дін арқылы немесе үлкендер осылай айтып жатыр деп көп мәселе, көп қылмыстарды солай жаба беретін болсақ, онда ертең кез келген адам біреуді ұрып соғып, кешірім сұрата салам деп сондай қалыптасып кету керек қой. Және осы қылмыспен күресетін біздің органның өзі анау адамдарды видеоға түсіріп осылай кешірім сұратып жатты емес пе? Содан қалған бір тенденция деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Жалпы өстіп заңды екінші жаққа сырып тастап, білмеймін қалай келісті олар, ар жағында не болды, бір Құдай біледі ғой. Бірақ енді елдің бәрі шулап, мына жақта қаншама журналистер шыр-пыр болып, әділеттілік болсын, әлімжеттік жасалмасын, не сұмдық деп сөйтіп жатсақ, ол тұрады да кешірдім дейді, анау кешірім сұрадым дейді. Сөйтіп, в общем, сіздердің пікірлеріңіз қалай?